Қазір трендте не болып жатыр, айтпақшы? Мен үшін трендте қазақтың ұлттық құрты. Біз кальций, кальций деп, кальций іздеп кетеміз ғой аптекадан. Міне, нағыз кальций. Баланың тісін де, сүйегін де қатайтатын бұл құрт. Көрейік. Ауылдың дәмін сағынсаңыз, құрт жеңіз. Тап таза өнім. Шай мускат сияқты кейін зиянды екен деген нәрсе шықпайды да бұдан. Құрттың қазақ брендте неше түрлісі бар. Мысалы, мынандай йогуртлы құрт бар, көрейік. Мынандай копченый құрт деген бар. Ең топ құртты айтайын ба? Мен үшін ол түйенің құрты. Міне, бұған тең келетін құрт жоқ мен үшін.